Сәлеметсіздерме. Біз айнымалытоғы бөлімін оқуды жалғастырамыз. Сабақтың тақырыбы – еріксіз электромагниттік тербелістер, айнымалы тоқ, есептер шығару. Бүгін біз сабақта период, жиілік, кернеуді максималды және әсерлі мәндері, тоқ күші, электрқозғаушы күш сияқты физикалық шамаларды қолдана отырып, графиктер арқылы айнымалы тоқ тақырыбындағы есептерді шешуді үйренеміз. Бірінші есеп. Айнымалы ток тізбек бөлігінің ұштарындағы кернеу У тең 110 косинус 100 пи заңына сәйкес өзгереді. Кернеудің әсерлік мәнін У және жиілігін ню анықтандыр. Берілгені. У тең 110 косинус 100 пи. Табу керек У әсерлік және ню. Шешуі. У тең 110 косинус 100 пи теңдеуін У тең У максималды косинус омега Т теңдеуімен салыстыра отырып табамыз. Кернеудің амплитудалық мәні У максималды тең 110 вольтқа. Онда кернеудің әсерлік мәні У әсерліктен У максималды бөлінген түбір астында формуласымен анықталады. Осыдан У әсерлік тең болады 110 бөлу түбір астында 2. Тең болады 78 вольт. Терпелі жиілігі ню тең омега бөлінген 2 пи. Пи. Тең болады 100 пи бөлінген 2 пи. Остан ньюдің мәні тең болады 50 герц. Екінші есеп. Жарықтандыру желілерінде 220 вольт және 127 вольт кернеулері қолданылады. Бұл желілердегі кернеудің амплитудасы қандай? Белгені. У тең 220 вольт. Екінші мәні У2 тең 127 вольт. Табу керек олардың максималды мәндерін. Формула. У тең У максималды бөлінген түбір асты 2. Осы формуланы түрлендіріп, У максималды мәнін табамыз. Ол тең болады түбір астында 2 көбейтілген У. Шешуі. У максималды бірінші тең болады 1.4 көбейту 220. Тең болады 108 вольт. У максималды 2 тең болады 1.4 көбейтілген 127. Тең болады 178 вольт. Жауабы. У максималды біріншіден 108 вольт. У максималды екіншіден 178 вольт. Үшінші есеп. Тізбектегі ток күші. I тең 8.5 синус 628 Т заңымен өзгереді. Ток күшінің әсерлік мәнін оның жиілігі мен периодын анықтандыр. Белгені. И тең 8.5 синус 628 Т. Табу керек И, ню және Т. Формула. Ток күшінің әсерлік мәнін формуласын жазамыз. И тең И максималды бөлінген түбір астында 2. Берілген теңдеуден ток күшінің амплитудалық мәні анықтайық. Ол тең И максималды 8.5 амперге. Жиілікті табу үшін циклдік жиіліктің формуласын жазамыз. Омега тең 2 пи ню. Остан ню тең омега бөлінген 2 пи. Жиілік пен периодты байланыстыратын теңдеуді жазамыз. Т тең 1 бөлінген ню. Шешуі. И максималды тең 8.5 амперге. И тең 8.5 бөлінген 1.4 тең болады 6.7 ампер. Омега тең 628 герц. Жиіліктің формуласына берілген мәндерін қойып табамыз. Ню тең 628 бөлу 2 көбейтілу 300/14 тең болады 100 герц. Остан Т-нің мәні тең болады 1 бөлінген 100, немесе 0.1 секунд. Жауабы И тең 6.7 ампер, Ню тең 100 герц, Т тең 0.1 секунд. Өзіңді тексер. Өзін өзі тексеруге арналған тапсырма. Есеп. Ток күшінің уақытқа тәуелділігі графигіне сәйкес анықтаңыз. Период, жиілік, циклдік жиілік, токтың максималды мәнін. Ток күшінің уақытқа тәуелділік теңдеуін жазыңыз. График үшін 2.5 микросекундқа тең уақыт кезінде ток күшін анықтаңыз. Балалар, тапсырманың жауабын дұрыс жауаппен салыстырыңыздар. Ұсынылған дескриптордың көмегімен өз жетістіктеріңізді бағалаңыздар.
Сонымен балалар, бүгін сабақта сіздер период, жиілік, кернеудің максималды және тиімді мәндері, топ, электрқозғаушы күш сияқты физикалық шамаларды қолдана отырып, графиктер арқылы айнымалы ток тақырыбындағы есептерді шешуді үйрендіңіздер. Период, жиілік, кернеудің максималды және әсерлі мәндері, ток, электрқозғаушы күш сияқты физикалық шамаларды қолдана отырып, график арқылы айнымалы ток тақырыбындағы есептерді шешуді бекіту үшін таңдауларыңызға келесі сілтеме бойынша екі есепті шешіңіздер. Сәттілік тілеймін. Хош сау болыңыздар.